британдық дизайнерлер Себастьян Кокс пен Нинелла Иванова кезгелген пішіндегі жиһаз жасауды үйренген. Бұл үшін олар қарапайым саңырауқұлақты пайдаланады. Дәлірек айтқанда, ағаш саңырауқұлақ деген түрін қолданады. Ресейде кеңінен тараған, ағаштың ине жабысып өсетін бұл саңырауқұлақтарды орманға барған кезгелген жан көре алады. Дизайнерлер саңырауқұлақтың тамырға ұқсас споралларын алып, ағаш жоңқаларына қосады. Негізінен тал мен жаңғақ ағашының жоңқалары пайдаланылады. Көп ұзамай саңырауқұлақтың негізгі бөлігі өсе бастайды, ал оның жіптері жоңқаларды тесіп шығады. Бұдан әрі қолдағы қоспаны арнайы пішінге салып, оның пішінге сәйкес өсіп шыққанын күту ғана қалады. Дизайнерлер бұл процеске көп күш жұмсаудың қажеті жоқ дейді, өйткені саңырауқұлақтарға не күннің көзі, не ылғалды орта, не арнайы температураның да қажеті жоқ. Уақытта көп қажет емес, әр жиһаз шамамен 4-6 аптада өсіп шығады. Саңырауқұлақ толығымен қажетті пішінде өсіп шыққаннан кейін оны тек кептіру ғана қалады. Әзірге дизайнерлер тек шырақ люстраның қалпағы мен орындықтар жасап жатыр. Болашақта олар өзге жиһаздардың түрін көптеп өндіруді қолға алмақ. Бұл материал қауіпсіз әрі әдемі. Қолға ұстасаңыз барқыт немесе былғарыға ұқсайды. Сондықтан дизайнерлер сатып алушылар саңырауқұлақтан жасалатын жиһаздан қорықпауға шақырады. Мәншүк Асаутай, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.